Сәлеметсіздер ме, менің YouTube көрермендерім. Жаңа комментарияны оқыдым. Бұл жерде жаңа жылда қандай өзгерістер болады? Осы келе жатқан 2024 жылы қандай өзгерістер болады? Соны көрейік. Қандай жаңалықтармен келесі жылы көретін боламыз. Әрине, өздеріңіздің ойларыңызда жүрген сұрақтар болса, комментарияға жазып қалдырыңыздар. Мен міндетті түрде оқимын барлығын. Және де өздеріңіздің сүйіктілеріңізге деген сезімдеріңіз болса, онда ысытпа да жасаймын. Ысытпа жасататын болсаңыздар, хабарласыңыздар. Мен WhatsApp номерімді жазып қалдырамын астына. Енді жаңа жылда қандай өзгерістер болады, қандай жаңалықтар болады, қазір көрейік. Келе жатқан 2024 жылы қандай өзгерістер болады? Олай болса бастайық. Қандай өзгерістер болады? Императрица. Яғни бұл өзгеріс 2024 жылы қандай өзгеріс болады? Бұл жерде сіз өзіңіздің армандаған армандарыңызға жетесіз. Өйткені бұл жерде императрица, яғни не ойласаңыз да соған жету, өзіңіз қанағат ету барлығына деген сияқты. Император. Бұл жерде екеуі бірдей шықты, яғни императрица, император. Яғни жаңағыдай бұл жалпы расклад, бұл общий расклад болғандықтан, общий барлығына сәйкес келе бермейді. Бұл жерде екеуі де қатар шықты карта. Бұл жерде өзінің өмірлік жартысын таба алады. Яғни өзінің сүйген адаммен бірге болу, бұл адамды табу деген сияқты. Сол армандаған арманына жету және жігітті табу, өзінің болашаққа деген бірге болатын адамын. Енді көпке шықты. Бұл жерде әртүрлі идея өзіңізде пайда болады, өміріңізді жақсарту деген сияқты. Әрі қарай көрейік. Жаңа жылда тағы қандай өзгерістер болады? Екі карта бірдей түсті. Иә, бұл жерде мечей. Яғни сізде өзіңізде соперница болмаса, бір соперник деген сияқты көремаушылық адамдар бар сізде. Яғни көп шықты бұл жерде де. Яғни қалай айтсам болады, бұл жерде бір іс бастау үшін, болмаса бір ойыңызда жүрген бір іс-сапар болсын, сондайға бару деген сияқты. Бұл жерде сыйлықпен бару деген сияқты. Бұл жерде енді былайша айтқанда қонаққа бару деген сияқты күтіп тұр сізді. Және де туз мечей, жол түсіп тұр, яғни. Жаңа жылда қандай өзгерістер болады? Маг. Маг деген карта түсті. Сіз бұл жерде сіз көп адамды, манипулятор бар, яғни көп жігіттерді, болмаса көп адамдарды өзіңіздің дегеніңізге жету, яғни маг деген карта түсті. Бұл жерде тарту, өзіңізге тарту, яғни бұл жерде тарту деген мына карта түсті. Император, яғни әсемдіктің, өзіңізді құлпыруыңыз,
сондай сияқты адамдарды да өзіңізге тарту деген сияқты. Енді бұл жерде мак пен король пентакль шығып тұр, яғни жігіттерді де өзіңізге тарту, сондай сұлулығыңызбен сондай симпатия болуы мүмкін жігіттерде өзіңізге қарап. Бұл жерде өзіңіздің внешность дейміз ғой, жаңағы түр әлпетіңізді, болмаса шаш үлгісін деген сияқты бір өзгеріс енгізсеңіз, бұл жерде мак түсіп тұр, яғни барлығы сіздің қарамағыңызда болады. Король кубков, яғни жігіттер көбінесе сондай манипулятор ретінде шығып тұр сізге деген. Яғни сізге өзгеру керек. Иә, өзіңіздің армандаған жігітіңізге жетесіз дедім ғой. Бұл жерде влюбленный шығып тұр, яғни жақсы кездесулер, жақсы бір влюбленный деген бұл қарасаңыздар, влюбленный, яғни өзіңіздің жігітіңізге деген, бір-бірлеріңізге деген жақсы бір сезім, сондай бір атмосфера қалыптасуы мүмкін. Еш уайымдамаңыз, екі выбор жасайсыз. Бұл жерде шешімі оң болады, өйткені бұл жерде махаббатқа келетін болсақ, өте сондай жолыңыз болады келесі жылы. Возрождение, яғни өзіңізге сену керек. Бұл жерде жол ашылады, махаббатқа деген жол ашылайын деп тұр. Яғни ештеңеден қорықпау керек. Бұл жерде кубка шықты, яғни өзіңіздің 2024 жылы өзіңіздің армандаған жігітіңізге қосылып, бұл жерде кубка, мына екі кубка шығып тұр. Үнемі кездесу, бұл жерде күту деген мәселе жоқ. Бұл жерде барлығы әділ шешім тараз шығып тұр. Яғни күмәнданбасаңыз да болады жігітіңізге деген. Иә, бұл жерде кішкене соперницадан, яғни өзіңіздің жауыңыз болады ғой. Негізі әр адамда сондай бір адам болады, кедергі жасайтын. Сондайдан сақтану керек. Қандай да бір шешімге келу үшін екі ойлы болып шешу керек, өйткені ойлану керек бұл жерде. Қандай да бір шешім қабылдасаңыз да екіге бөліп, былай өзіңіз салмақтап шешуіңіз керек, өйткені ұтылып қалмау керек бұл жерде. Яғни қандай да бір армандарыңыз болса, сол арман орындалады. Өйткені бұл жерде көп шығып тұр. Қаражат мәселесі де кішкене үнемдеңіз. Қаражат мәселесіне келетін болсақ, үнемдеу керек қаражат мәселесін, бірақ армандарыңыз орындалады келесі жаңа жылда. Иә, бұлай қарасаңыз, өңкей мынандай карталар шықты. Бұл жерде ақша мәселесі, кубка, туз кубков, яғни алдында айтып кеткендей, барлық армандаған жетістіктеріңізге жету деген карта түсіп тұр. Енді бұл общий расклад, егерде жаңа жылдан кейін қандай 2024 жылы қандай өзгерістер болады болашақта деген сияқты, болашаққа да аштырсаңыздар болады. Егерде карта үйренем десеңіздер, мен 0-ден бастап 100% үйрететін боламын. Хабарласыңыздар. Және де бұдан басқа махаббатқа ысытпа жасау деген сияқты, соның бәрін өзім жасайтын боламын. Егерде хабарлассаңыздар, ойларыңызда жүрген сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып қалдырыңыздар. Сау болыңыздар.